Елде білім беруді дамытудың 2022-2026 жылдарға арналған тұжырымдамасы әзірленді. Оның аясында қажетті кәсіби мамандарды даярлау ісі назарға алынбақ. Бұл Маңғыстау өңірі үшін де өзекті мәселе. Мемлекет басшысының тапсырмасымен батыс облыстарының түлектеріне қосымша 10 мың грант бөлінген. Соның 6 мыңы Маңғыстауға берілді. Алайда оның 4-тен бірі ғана игерілген. Бұл түсініксіз жағдай деді президент. Ол өңір жастарына біліктілігін арттыруға немесе жұмысқа орналасу үшін басқа аймақтарға баруды ұсынды. Ал үкімет бұл тұрғыда облысқа қолдау көрсетуге міндеттелді. Сондай Қасым Жомарт Тоқаев, біз барлық оқушыға бірдей сапалы білім беруіміз керек. Бұл мемлекеттің міндеті деді. Орта білім беру саласындағы жағдай да мәз емес. Облыстағы 13 мың оқушыға мектептен орын жетпей жатыр. Апатты жағдайда тұрған 3 ауысыммен оқитын мектептер бар. Жайлы мектеп ұлттық жобасы бойынша Маңғыстау аймағында алдағы 3 жылдың ішінде 21 мектеп салынады. Бірақ бұл да жеткіліксіз. Облыс әкімдігі 3 жылдың ішінде 3 ауысыммен оқытатын мектептердің мәселесін толық шешуге тиіс. Бұл жұмыста бизнестің мүмкіндігін кеңінен пайдаланған жөн. Қажетті тәжірибе бар. Соңғы 2 жылда аймақта 19 жекеменшік мектеп ашылған. Облыста қала мен ауыл, Ақтау мен Жаңаөзен мектептері арасында білім сапасы бойынша орасан зор алшақтық бар. Бұған жол беруге болмайды.